Жетісу облысындағы жыл басынан бері 33 мыңнан астам жол жүру ережесін бұзу дерегі тіркелген. Дені жылдамдықты асыру, жолақты кесіп, қарсы бағытқа шыққандар қатары. Сондықтан мамандар Crispy фоторадарларды қолдануға мәжбүр. Crispy фоторадары тәртіп бұзғандарды 100 метр биіктен бақылайды. Сұңғардың қырағы көзінде болған арнайы құрылғы заң бұзғандарды мүлт жібермейді. Жол жүру ережесін бұзу фактілері көбіне республикалық маңызы бар тас жолдарда орын алады дейді мамандар. Дені жылдамдықты шамадан тыс асыру және қауіпті аймақтарда қарсы бағытқа шығып кететіндер. Жалпы жыл басынан бастап республикалық тас маңызды бар жолдарында 33 мыңнан астам жол қозғалысы ережесі бұзушылық фактілері анықталды. Оның ішінде 800 факті дрондармен анықталған, ал 6000-нан астам фактілері Crispy-мен тіркелген. Жол көлік оқиғаларын болдырмау, жақындары мен туыстарының өмірі мен денсаулықтарын сақтау мақсатында Жетісу облысы полиция департаменті әрбір жүргізушілердің жолдарын мұқият болуыңызға және жол қозғалысы ережесін мүлтіксіз сақтауға шақырамыз. Crispy фоторадары таулы аймақта бір шақырым қашықтыққа ұшып бара алады. Ал жазық алқапта 2 шақырымға дейін ұшуға қауқарлы. Қысқасы, жол жүру тәртібін бұзған жүргізушілер жазадан құтылмайды. Мәселен, мына Toyota автокөлігінің жүргізушісі Өскемен Алматы бағытына қарай жолда тыйым салынған жолақты кесіп, қарсы бағытқа шығады. Осылайша дронның көзіне түсіп қалды. Заң бұзушыны 2 шақырым жердегі патруль қызметкерлері тоқтатты. Şu patrol polisiyası inspektörü İbrahim. Jeki koliniz doğu mu? Darkan Mırza kaç yaşa olacak? Alt kuran aslında. Meyde de kavapsız, yol kavapsızlığın buz parçası var. Ve can tümün tüketken gezdi. Sızıktı görmeyelim, masak para atırım. Bağınağı Toyota автокөлігі құқық бұзушылығы жасағанынан сот шешімімен 6 айға жүргізуші куәлігінен айырылады, хаттама толтырылды. Сондықтан жүргізушілер, құрметті жүргізушілер, жол көлік ережесін қатаң сақтауға шақырамыз. Мамандар Crispy фоторадарымен жыл басынан бері белсенді жұмыс жасай бастапты. Себебі жол жүру тәртібін бұзғандардың саны артқан. Енді үнемі тас жолдарда дрондар ұшырылады дейді. Нұржан Қасаболат, Абзал Нұрсет, Жетісу арнасы.